Түркістан облысында кәсіпкермен депутат арасында төбеле шықты. Оқиға Қазығыртаудандағы Қызылқия ауылында болған. Ауыл ішіндегі фермаға жергілікті кәсіпкердің 150 бас ірі қарасына келгеніне маңайдағы тұрғындар наразылық білдіріп, әкіммен депутатқа шағымданған. Жәбірленушінің сөзінше мәселе бойынша сөйлеспек болған депутат көшеде көлігімен келе жатқан кәсіпкерді тоқтатып алып, әй-шайға қарамай жұдырғала жөнелген. Нерді су бар еді, суда ашып, бана аңғарып бір нәрсе дейін деп жатқан жерінен мандатын кетсе кетсін деп жырқылдатып орды. Мына жерде мынадай сразу. Көз көрмей қалды жақсы. Мандраж бір 3-4 секунд құстайсың ғой, сол нәрсе болды. Есім жиям дегенше екінші көзім орды. Ол кезде отырсыз. Отырмын мен машинада. Сонымен мен жынданып түседім, төгілесетін ой болды. Бүйтіп есті ашып түсіватқан кезде, жағымнан ұрып қатты ғой. Кәсіпкердің қатты соққыдан қабағы жарылып ауруханаға түскен жасы 40-тан асқан азамат 11 күн бойы емделіп шыққан соң ғана құзырлы органға арызданған. Алайда ол халық қалаулысының жазаланатынына сенбей отыр. Әкесін сеніп түсіпті ол бәрі нәрсені. Әкесі кім? Әкесі бывший Нұр Отаннан екі рет па депутатқа түскен ауданда. Типа көшеде бандит сымақтарды. Суд медэкспертке барып сөйлессем ақшаға көмей жатыр деп айтып жіберді. Болды ма? Ақшаны бәр жерге предлагать етіп отыр олар. Дальше болшы көреміз. Ертең суд медэксперт не шығарады, жеңілдейтін болса, значит сатып алып қойды, басқа не болады. Ал басы дауға қалған депутат Яссауи Мүсілім жәбірленушінің малы екі айдан бері ауылды шулатқанын айтады. Ол жергілікті тұрғындардың өтінішімен кәсіпкермен сөйлеспек болған. Алайда екеуінің әңгімесі жараспай қалғанын мойындайды. Бірақ ол кәсіпкерді ұрған жоқпын деп отыр. Ол кісі айтты, ауданның прокурорымен сөйлесіп қойған, қолынан келгенін істе деді. Сен деді, әйелдердің сөзін тыңдайды екенсің, қатыны кезінде маған айтыпты. Сол арада сөзге екі бара келіп, мәшесіне түсті, жағамын бірін-бірімізді жағамызды ұстастық. Мен қолымды итеріп жібердім, құлады болды, бетпен құлады. Сөйтіп тұрды, қасы жыртылды, екеуміз екі жаққа қарай бұрылып та кеттік. Ол кісі айтты, мен саған көрсетемін деді, мәйлі көрсетсеңіз енді өзіңіз білесіз деді. Бетпен бір етіп қолады, жаман құлады. Аталған іс бойынша аудандық полиция басқармасы денсаулыққа орташа дәрежелі зиян келтіру бабымен қылмыстық іс қозғаған. 33 жастағы қалалық қалаулысының тұрғынды соққыға жыққаны анықталса, Яссауи Мүсілім мандатынан айырылмақ, десе де ол кәсіпкердің үстінен жала жапты деген қарсы арыз жазам деп отыр. Әсел Мәлік, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.